Петропавлда қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімдеріне арналған республикалық форум өтті. Жиын Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрлігінің және халықаралық қазақ тілі қоғамы бастамасымен ұйымдастырылды. Жанар Абелева, Әбу Досмұхамбетов атында облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия интернатында 10 жылдан бері қазақ тілі және әдебиеті пәнінің мұғалімі болып жұмыс істейді. Ұстаздың жалпы 28 жылдық еңбек өтілі бар. Қазіргі таңда тіл оқыту барысында жаңа әдіс тәсілдерді қолданып жүр. Қазіргі кезде бізде осы қазақ тілі мен әдебиетін үйретуде біз қазір зерттеу тәсіліне көштік. Бұнда қазір лесен стади эксен ресершен зерттеу жұмыстарын жүргізіп, сол оқушылардың өздерінің білімдерін алумен қатар жауапкершіліктерін қалыптастыру, өзінің ана тіліне деген сүйіспеншіліктерін арттыру мақсатында осы екі зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Форумға өңіріміздің аудандарынан келген 200-ге жуық мұғалім қатысты. Жиын барысында қазақ тілі мен әдебиетін оқытудағы мәселелер талқыланды. Аталмыш іс-шара бұған дейін Қарағанды және Ақмола облыстарында өткен. Тіл оқыту деген бұл үнемі жетілдіріп отыруды қажет ететін мәселе. Әдістеме ол ешқашан тоқтамай, жаңа әдістемелер пайда болады. Ол заман өзгерген сайын технология, мына қазіргі жаңа технологиялар шығып жатыр, соларды пайдалану жасанды интеллект деп жатырмыз. Осы технологияны әсіресе қазіргі заман жастар көбіне бұрын қалай тек қана кітаппен емес, ақпаратты басқа да электронды құралдардан, қосымшалардан, түрлі осы қазіргі мобильді қосымшалардан алуға өте бейім. Сондықтан біз осы жағына да мән берсек, мұғалімдер осыны дұрыс пайдаланса, балалар қызығатын, көпшілік көп көретін жақтарға көбірек назар аударса деп ойлаймыз. Ал енді әдістемелік тұрғыдан әрине бұл кетіп жататын, әсіресе балалардың оқу сауаттылығы өте төмен деген соңғы жылдар қазір мына ПИЗА-ның зерттеулері бойынша. Біздің мақсат осыны көтеру, пән мұғаліммен бірлесе отырып балалардың оқуға, жазуға, тіл байлығын сауатты жазуға қол жеткізсек, онда біз бала басқа пәндерді де жақсы меңгереді. Қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімдерінің республикалық форумы алдағы уақытта Тараз қаласында өтеді. Ерлан Жұмахан, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.